Бүгінгі сіздердің орталарыңызға қазақ өнерінің қаймағы, мәдениет майталманы, өнер таланы, Қазақстан Республикасының халық әртісі Роза Рымбаева. Қарсы алайық ағайын. Қайырлы кеш, құрметті тойға жиналған қауым. Мынау тойға менің Руслан бауырым осыдан бір 20 күн бұрын шақырған. Мен Русланға қарап отырмын. Найманның қызын алып атсын, енді мен честно говоря, құда жағынан болып кеткен сияқтымын. Ал енді осы тойға құрметтеп шақырған осы Русланның папасы Арысбек Рая. Сіздерге үлкен рахмет айтамын. Сіздердің арқаңызда мынау Шымкентпенен қауышып атырмын. Мынандай керемет залды бірінші рет көріп таң қалып тұрмын. Бұл не деген сөз? Мен көптен бері Шымкентке келмей кетіппін ғой. Мынау залды көріп таң қалып тұрмын. Қандай керемет залда сіздердің тойларыңыз өтіп жатыр. Осы залға менің көйлегім сәйкес келіп тұр ғой деймін. Қалай ойлайсыздар? Құрметті Шымкент. Сөйтіп өзім комплимент сұрап қояйыншы. Ал енді Арысбек пен Рая, сіздердің жолдарыңызды маған берсін енді. Сіздер кішкене менен енді бұрынырақ бұндай тойды өткізіп жатсыздар, менің де ұлдарым өсер. Сонда сіздер де маған келіп мына қызмет қыларсыздар деп ойлаймын. Шымкентте солай деп айтады ғой. Мен де сенің тойыңа барғанда қызмет қыламын деп. Бұл өте бір үлгілі сөз. Ал енді не деймін? Той тойға ұласын. Барлығымыз ата-анамыз, барлығымыздың үйімізде балалар, қыздарымыз өсіп жатыр. Осындай тойға жетейік. Тойды дүрілдетіп өткізейік. Одан кейін біздің балаларымыз бақытты семья болсын. Одан басқа бізге не керек ата-анаға? Орыс халқында мақал бар. Дети должны быть выше нас деп. Ол дұрыс. Біздің балаларымыз бүгін бізден 10 есе жоғары үлкен-үлкен табысқа жету керек. Себебі бүгінгі заман басқа. Сондықтан мына Руслан басқаша бала. Себебі ол бүгінгі заманның баласы, бүгінгі заманның жастары. Новый қазақ деген осы Русландар. Сондықтан шын жүрегімнен Руслан мен Маржанға бақыт тілеймін. Сіздермен біз әлі талай кездесеміз, әлі талай концерттерге келерсіздер. Мен де Шымкентке талай келем. Кім біледі, келесі келгенімде тағы бір тойхана болатын шығар Шымкентте жаңа. Сондықтан той той боласын. Көп рахмет құрметтеріңізге. Әндерімді сіздерге арнаймын, құрметті қонақтар. Осы екі жас жұбайға арнаймын. Қабыл алыңыздар. Артисты, сәлем. Yeah.
Сонда сізге арнайы келіп сәлем беріп тұр.